Сәлем достар, баршаларыңызға. Бүгін сіздерге 910 формадағы отчетты нулевкамен тапсыруды көрсететін боламын. Ең алдымен сіздер мен каналыма тіркеліп алыңыздар, лайк басып, комментар жазып қолдай кетіңіздер. Алда сіздермен көптеген пайдалы видеолар бөлісетін боламын. Қазір 2026 жылдың бірінші жарты жылдығын тапсыратын уақыты. Енді бізде кезекті кабинет налогоплательщик КНП КЗ деп гуглдарыңызға жазып аласыздар. Және бұл жерде ИЦП ключтарыңызбен кіріп аласыздар. Ары қарай мына жерде подать документы деген батырманы басасыздар. Және төменге қарай поиске 910 деп жазсаңыздар, 910 деп жазасыздар және найти деп басасыздар. Сонда сіздерге 910 отчетты шығарып беретін болады. Міне осы жерге кіресіздер. Форма налоговой отчетностьті басасыздар. Полугодие. Қазір бізде бірінші полугодияны тапсырамыз және 2026 жылды таңдаймыз. Подать дегенді таңдаймыз. Әрі қарай сіздерде 4 жақ шығады. Бірінші шагында сіздер вид декларации деген таңдайсыздар. Бұл жерде сіздер отчеттарыңызды нешінші рет тапсырып жатырсыздар. Яғни сіздер бірінші рет тапсырып жатсаңыздар, первоначальныйын таңдайсыздар. Ал егер де екі немесе одан да көп келесі отчеттарын тапсырып жатсаңыздар, очереднайын таңдайсыздар. Бізде қазір очередная. Төменге түсесіздер. Бұл жерде категорияны таңда деп тұр. Б пунктын таңдайсыз. Признак резидентства деген жерге резидент деген таңдайсыздар. Әрі қарай вид деятельности деген жерге сіздер өздеріңіздің ипларыңыздың окет номерін жазасыздар. Оны сіздер профильдеріңізден көріп жазасыздар осы жерде. Төменге қарай түсесіздер. Бұл жерде бен аппарат Акима города деген жерге сіздердің ипларыңыз ауылдық немесе аудандық жерде тұратын болса, сол жақтың бен аппараттарын жазасыздар. Ал егерде қалада болса, қаланың өзінде болатын болса, ипларыңыз онда жазбай қойсаңыздар болады. Осы жерге сіздер өздеріңіздің аудандарыңыздың, ауылдарыңыздың атын жазсаңыздар, міне осылай шығарып береді. Оны да сіздер профильдеріңізден көріп аласыздар. Әрі қарай далені таңдайсыздар. Бұл жерде сіздерде нулевкамен болғандықтан екіншінің толтырмайсыздар. Ал үшіншіде бұл жерде сіздердің өздеріңізге ипларыңызға ай сайынғы салып атқан әлеуметтік төлемдеріңізді жазасыздар. Ал егерде сіздерде доход болмаған ғой, және бұл жерде медстрахование ол сіздерге міндетті төлеу. Сондықтан медстраховкаларыңызды ол жерге жазасыздар, салған медстраховкаларыңызды. Ары қарай үшінші шагта бізде УГД номерлеріңізді жазасыздар. Оны де профильдеріңізден көріп аласыздар. Яғни бұл жерде по месту нахождения ИП-іңіздің УГД номерін жазасыздар. Профильдеріңізден көріп, ИП-ның адресін және по жительство адрестеріңізді көріп, ол жерге УГД номерлеріңізді жазып аласыздар. Әрі қарай янесу деген жерге галочка қоясыздар. Проверить ошибка деп бір ошибкаларын тексеріп аласыздар. Егерде ошибка болатын болса, осы жерде шығады. Бізде қазір ошибка жоқ, сформировать деп таңдайсыздар. Міне сіздерге осылай шығарып береді. Бір тексеріп аласыздар отчеттарыңызды, барлығы дұрыс па. Әрі қарай подписаться и отправить деп өздеріңіздің отчеттарыңызды осылай нулевкамен жібере берсеңіздер болады. Әрі қарай сіздерде тапсырылған отчеттарыңыз мой документы деген жерде тұрады. Төменге қарай түсесіздер. Міне осы жерде сіздердің тапсырған